Ассалаумағалейкум, армысыздар, Қазспорт телеарнасының көрермендері, назарларыңызда 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны, жарыстың алғашқы күні мажар стилінен жамбату бәсекелері басталды. Отандасымыз Абзал Толыбековтың өнеріне тәнті болды. Әрине, өз тобында, 3-ші топта оқ бойы оза шауып, өзіндік бір шеберлігін көрсетті. Ал енді 4-ші топқа кезек береміз. Венгер стилінен қазір енді сынға түсетін назарларыңызда 8-1-дей спортшының аты есімдері белгілі. Бұл жерде енді Сингапур елінен 2-1-дей мерген Шалихин Ахмадуллах және 2-ші сингапурлық мерген Сейет және 3-ші пакистандық Аурангзеб Мубашар, 6-ші Абдуллах Умар Амиршайдин, малайзиялық және Қырғызстан елінің өкілі Тимур Болатбеков және румыниялық Сонгор Бакос, Абдуллах Юрсон индонезиялық және тағы бір индонезиялық өкіл Харизма Заки. Жалпы мажар стилінің өзіндік бір ерекшелігі бар, әр стилдің өзіндік бір ұпай ерекшелігі және өзіндік бір қызығымен және бір ерекше бір стильмен көзге түседі. Жалпы осы жарыс барысында сіздер сол бір сәтті аңғара отырасыздар. Алдымен жалпы осы мергендердің дайындық барысы бұл жерде қалай шеберлігін және аттың жүйріктігі бұл жерде ұпайдың өлшенуі осының барлығы көрермен назарына ұсынылады. Жалпы біздің отандастарымыздың өнері әзірге жақсы. Тіптен осы Абзал Тұлыбековтің мәреден сөреден шығара салып нағыз бір шапшандығымен мергендігімен көзге түсті. Жалпы қымбатты көрермен бүгін осындай бір отандастарымызбен қатар әлемнің осы көшпенділер ойынына бақ сынауға келген спортшылардың өнеріне тәнті боласыздар. Жалпы ойындардың ашылуы рәсімнен бір күн бұрын этноауылдың жалпы ашылуы өтті. Этноауыл осы қазанат ипподромының іргелес аумақта шамамен 10 гектар жерде орналасқан. Дәл осы этноауылда қазір мажар стилінен, дәлірек айтқанда венгер стилінен жарыс бәсекелері басталды. Алдымен барлық мемлекеттің осы жарысқа қатысуға ниетті спортшылардың дайындық барысын тамашалап жатқан жайымыз бар. Иә, бұл жерде жарыс 0-0 басталып та кетті. Сейет 2 ұпайда еншілеген екен. Бұл жерде мажар стилінің ережесімен де көрермендерді таныстырып өтейік. Ортаға дәл тиетін болса нысананы 4 ұпаймен бағалады. Ортаңға түстің жандағы, яғни қара сызыққа тиетін болса бұл 3 ұпай, ал қара сызықтың сыртындағы ақ жолақ 2 ұпайда еншілеуге мүмкіндік береді. Қазір енді пакистандық Аурангзеб Мубашар. Өкінішке орай ұпай саны 0 уақыт. Иә, бұл жерде Мубашардың 0-0 аттың шабысы да баяу, жинаған нәтижесі де көңіл көншітпейді, бірақ ең бастысы өзінің бір алғашқы әсерін алды. Ал енді малайзиялық Абдуллах Умар Амир Шайдин баяу шауып келе жатыр деп айтуға келмейді, бірақ өзіне тән барлық жебесін нысанаға бағыттап үлгерді. Соңғысы тіптен жетпеді де. Жылдамдығы 14.6. Қазір енді ұпай саны 8. Міне рекорд әзірге. 3 уақыт 14. 14 ұпай көрсеткіші, ал жинағаны 8 ұпай. Келесі қырғыз елінің өкілі Тимур Болатбеков назарларыңызда.
Айыр қалпақта ағайындарымыздың өнеріне тәнті болайық. Ат жүйрік жүйткіп келеді. Ал бағыттаған мергеннің жинаған ұпайын санаулы сәттерден кейін көретін боламыз. 8 секундта мәреге келді. Қазір міне 5 ұпай. Біз бір көргенімізде 5 ұпайға бағаланып тұр. Иә, дәл солай 5 ұпай және 8-9 жылдамдықпен мәреге келді. Ал енді келесі румыниялық Сонгор Бакос назарларыңызда. Румындардың қошеметі де естілді. Ал екіншісі, үшіншісі, төртіншісі, тіптен бесіншісінде жалпы жебеге шектеу жоқ. Барынша бақыттап көруге болады, бірақ өкінішке қарай міне біз осы мажар жарысындағы, мажар стиліндегі диктордың дауысынан-ақ ұпайдың қанша жинағанын көріп отырмыз. Ал келесі Абдуллах Юрсон, индонезиялық. Әдетте мұндай индонезиялықтардың жылдамдығы мен мергендігі осыған дейінгі жарыстарда біз көрген болатынбыз. Қазір міне, иә, ортаға дәл деген 4 2 6 ұпай. 4 ұпай екен. Иә. Уақыт көрсеткіші 15:01. Ал енді тағы бір индонезиялық өкіл Харизма Заки. Жарыста алғашқы мүмкіндікті түйіндейді. Жалпы осының алдында болған иорданиялық Ахмад Абдаллах Мухаммад иорданиялық өкілдің жылқысы өте бір ұшқыр жылдамдығы оның осы бір нысанаға бағыттауына кедергі келтірген. Қазір міне 4 ұпайға тигенін көріп отырмыз. Үш ұпай Харизма Закидің еншілеген нәтижесі әзірге өзінің әріптесінен қарағанда анағұрлым жақсы. Қымбатты көрермен, естеріңізге сала кетейік, осы бүгін сағат 19:00-де спорт телеарнасының тікелей эфирінде жарыстың көшпенділер ойынының ашылу салтанатын тамашалауға толық мүмкіндіктеріңіз бар. Әрине қазір осы әлеуметтік желіде белсенді көрермендердің арасында ашылу салтанатына деген билеттерді іздеп түрлі сондай бір сол бір билетті қайдан алсақ болады деген секілді түрлі әңгімелер жүріп жатқаны рас. Әрине бұл жерден де билет табу өте қиын. Сондықтан егер де мүмкіндік болса осы қазспорт телеарнасы арқылы біздің көрермендерге түсінікті әрі маңызды ақпараттарда көркемдеп жеткізетін комментаторлардың дауысымен сіздер әдемі кештің куәсі болуға толық мүмкіндіктеріңіз бар. Ол үшін 19:00-де қазспорт және Қазақстан телеарналары қосулы болсын. Жалпы осы дүниежүзілік 5-ші көшпенділер ойындарына қазір толығымен дайындық барысы аяқталып, күні кеше
біздің осы елордамызға келген туристерге арнайы фестивальдар, концерттік бағдарламалар ұсынылып, әр өңірдің талантты өнерпаздары ән салып, күмбірлеген күй тартып, құлақ құрышын қандырса, енді бірі осы қол өнер шеберлері түрлі мәдениетімізбенен қол өнерімізді дәріптеп, ұлттық аспаптарымызға тәнті болған өзге мемлекеттердің ұлттық киімдерімізге әуесі ауғанында байқадық. Жалпы әрбір ойын-сауық орталықтарының алдында осы этноауылда түрлі концерттік бағдарламалар өз бастауын алып, күні кеше аяқталған болатын. Әрі қарай енді көшпенділер ойындарының ашылу салтанатында бұл іс-шара әрмен қарай жалғасын табатын болады. Ал бұл трансляцияны жүргізетін мен Айбек Намазбаев және әріптесім Шыңғыс Сенғажин. Шыңғыс, эфирге қош келдің. Жалпы осы венгер стилінің қазір кезденде біздің отандастарымыз осы топтың алды өнер көрсетті. Қазір енді қарсыластардың барлық ұпайы есептеліп, жеңімпаз анықталатын болады. Енді бұл енді спортшылардың қазір бірінің аты баяу, бірінің аты ұшқыр, жылдам. Енді осы орайда әріптесіміз Телмұхаммед Күдеров айтқан лотерея бойынша арнайы жылдарды таңдалды деп, енді қазір енді 4-3 топтағы спортшылардың өнерін тамашалады. Кімнің бәсі жоғары, кімнің осы жеңіске деген құштарлығын байқап көрдім. Рахмет, Айбек. Армыстар, қымбатты Қазспорт телеарнасының көрермендері, сіздерді барлықтарыңыз осы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынының бүгінгі алғашқы жарыс күнімен құттықтаймыз. Шыны керек, тойдың боларынан болады. Қызық дегендей, қаншама уақыт дайындық, қаншама жаңағы спортшылардың дайындығын осы уақытқа дейін Қазспорт телеарнасынан көрсеттік. Оқу жаттығу жиындарында назарларыңызға ұсындық. Енді мінекей көптен күткен дүбірлі дода той басталды. Қымбатты көрермендер, Айбек, жаңа сұрағыңызға жауап бере кетейін. Жалпы осы жалпы Жамбатуда өте көргенге қызық спорт, сондықтан да мінекей бүгінгі алғашқы жарыс күнде этноауылға жиналған жанкүйерлердің қарасы тым көп екенін де байқап отырмыз. Билеттер тіпті алдын ала 10 күн бұрын сатылып, тіпті қазір әлеуметтік желілерде дәл осы Жамбатуға жаңағы билет іздеп жүрген жанкүйерлерді де көрдік. Сондықтан да өте тым қызық спорт. Осының алдында біздің жаңағы жерлесіміз Абзал Толыбеков шығып керемет нәтиже көрсеткен. Ал қазір Шайхин Ахмадулла. Шайхин Ахмадулла осының алдында бір сәтті өнер көрсете алмады. Негізі бірінші айналымда бұл, қымбатты көрермендер, екінші айналым. Естеріңізге сала кетейік, жалпы 4 мүмкіндік беріледі спортшыларға. Мінекей тамаша, 7 ұпай жинап отыр қазір. Ұпай саны 0-3-4-0. Міне, 7 ұпайды қанжығасына байлады сингапурлық спортшы. Осыдан кейін, қымбатты көрермендер, екінші болып сиет шығады жарыс жолына. Ол да сингапурлық. Бүгін айта кетейік, дәл осы Жамбатудың 4-ші тобы бұл болып жатқан. 2 сингапур, 2 индонезиялық спортшылар бар. Міне, жаңағы Ахмадулланың отандасы сиет екінші екі жебе ғана қадап үлгерді қазір. Сиет осының алдында 2 ұпай ғана жинап үлгерген. Ал қазір 2-0-0 тағы да 2 ұпай жинап отыр. Қоржында жалпы 4 ұпай. Жаңа айта кеткеніміздей, спортшыларға 4 мүмкіндік беріледі. Және бұл венгер стилінде жалпы жебе санына шектеу жоқ. Қанша жебе алып шығам, өз спортшылардың мүмкіндігінше. Дәл осы диаметрі 90 сантиметрлік дөңгелек пішінді нысанаға басы дөп тигізу керек. Ал қазір жарыс жолына Мубашар, пәкістандық спортшы. Осының алдында Мубашар 8 ұпай еншілеген болатын. Ал қазір 4 жебенінде толықтай жұмсап үлгерді. Мубашардың қазір ұпайын көретін боламыз. 10 секундта өткен екен. Негізі жалпы
осының алдындағы жаңғы иорданиялық спортшы Ахмат Абдалахтың астындағы тұлпары жүйрік күтіпті мына жерге мүмкіндік бермей өтіп кетті дегенде пікірлер есіп жатырмыз. Бірақ осы айта кетейік, дәл осы келген спортшылар, осы жамбатуға қатысатын спортшылар жаңғы тұлпарларды иә жеребе тастау рәсімі бойынша таңдайды. Бұл жерде демек мен мына тұлпарды алып шығамын, сен өзінің арнайы тұлпары деген жоқ, барлығы жарыс теңдей дәрежеде. Ол қазақстандық спортшы болсын, ол басқа алшақ шетелдерден келген спортшы болсын, барлығына ереже бірдей. Ал қазір Абдулла Умар Амир Шайдин осының алда малайзиялыққа 8 ұпай еншілеп үлгерген. Ал қазір біз Амир Шайдин, міне тамаша 4-ші жебе, 5-ші жебе не еді қазір соңына дейін. Абдуллах Умар Амир Шайдин, малайзиялық спортшы, қазір иә 7-9 ұпай еншілеп отыр, қателеспесек. Көрейік қазір ресми мәлімдемені. Ұпай саны 2-4-2, уақыт иә 8 ұпай жинап отыр қазір малайзиялық спортшы. 8 ұпай. Ал қазір қырғызстандық айырғалпақ тағайындардың өкілеген үміті Тимур Болатбеков осының алдында. Тимур 5 деген ұпай алған. Тимур 4 жебені атып үлгерді бірінші айналымда. Ал қазір көрейік Тимурдың екінші мүмкіндігі. 3 жебе ғана атып үлгерді, дегенмен ұпай сандарын қазір тамашалайтын боламыз. Тимур Болатбек ешқайсы санаға дөп тимеген екен, қазір нөлдік нәтижемен қалатын секілді. Қырғызстандық спортшы жалпы осы Тимурды айтқан кезде қымбатты көрермендер еске оралатыны, дүниежүзілік көшпенділер ойыны осы Қырғызстан 3 рет қабылдаған. Сонда айта кетейік, Чолпан Ата қаласында халықаралық жарыстар 3 рет қабылданды. 2014 жылы, 2016 және 2018 жылдары осы Чолпан Атада өткен болатын Қырғызстанда. Жыл сайын егер мына көрермендердің жалпы көрермендердің тамашалауы мен спортшылардың қатысуын қарасаңыздар, жылдан жыл жылдан жылға өсіп келе жатыр, қарқынды даму үстінде. Ал қазір Бакос румениялық жамбатушы осының алдында асықпай аптықпай міне ақырын жүріп анық басып қазір 5 жебе 6-шы 7 жебені де атып үлгерді. Қазір 6 жебені нысанаға қарай көздеді. Румениялық спортшы Бакос ұпай саны 3 ұпай еншілеп отыр, осының алдында тіпті нөлдік нәтиже көрсеткен. 3 ұпай да жаман емес. Айта кетейік, әлі алда 2 айналым бар. Қымбатты көрермендер, қазір енді қос индонезиялық спортшы қалды, екеуі де қатар қатар шығады. Бірінен кейін бірі олар Абдуллах Юсрон және Харизма Заки, екеуі де осының алдында. Юсрон 4 ұпай, ал Заки 3 ұпайы еншілеген болатын алғашқы айналымда. Қазір міне назарларыңызда, Юсрон 4 жебені де атып үлгерген алғашқы айналымда. Көрейік, бәлкім санаға дөп тигізер. 5 деген ұпайды әзірге бізде ешкім ала қойған жоқ. Дәл өту уақыты 15 секунд. Қымбатты көрермендер, дәл осы венгр стилінде жалпы жамбатуда 20 секунд уақыт беріледі. 20 секундтың ішінде осы 100 метрлік арақашықтықты жүріп отырып нысананы дәл көздеу керек. Ал қазір Юсронның нәтижесі 9. Міне тамаша әзірге екінші айналымдағы рекордтық көрсеткіш дәл осы индонезиялық спортшы Юсронға тиесілі болып отыр. Осының алдында 4 ұпай жинаған, ал қазір 9. Сонымен үздік алда келе жатқан
спортшылардың бірі. Ал қазір Юсронның отандасы тағы бір индонезиялық спортшы жамбатушы Заки шығатын болады. Заки үш деген опай еншілеген болатын осының алдында. Сөйтіп, қымбатты көрермендер, қазір екінші айналымның соңғы спортшысына кезек беретін боламыз. Ал Заки төрт, қолына төрт жебені ұстап шыққан екен, дәл қазір осы төрт жебенде атып үлгереді деген сендемес. Екіншісі, үшіншісі кетті. Төртіншісінде мүмкіндік бар ғой, міне тіпті дөп тигізуге болады. Осындай жерден бағана біздің отандасымыз Абзал дәл бестікке тигізген болатын сананың дөп ортасына. Жоқ, қазір нөлдік нәтиже. Өкінішке қарай Закидің төрт жебесі де қазір нысанаға тіпті маңайламағандай екен. Осының алдында үш ұпай жинаған. Қазір нөлдіктің нәтиже. Қымбатты көрермендер, тағы да естеріңізге сала кетейік, бүгін сағат Астана уақытымен 19:00-де Астана Арена стадионында ресми түрде дәл осы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынының ашылу салтанаты болады. Біздің әріптестеріміз, жалпы Қазспорттың ұжымы сол жерде қызмет етеді. Қазспорт телеарнасын тікелей эфиріне тамашалай аласыздар. Түрлі концерттік бағдарламалар, жалпы жоғары дәрежедегі ашылу салтанатын көре аласыздар. Одан кейін 13-ші қыркүйекке дейін дәл осы қазанатты ипподромда және этноауыл кешенінде сіздер спорттың бірнеше түрінен дәл осы біздің отандастарымызға жанкүйер болып және де дәл осы ұлттық спорт десе ішкен асын жерге қояр көрермендердің барлығын шақырамыз. Сіздер үшін арнайы концерттік бағдарламалар, жалпы қазақтың төл өнері айтыс, сондай ас қату секілді, жалпы барлығы, бұның барлығы тегін. Тек қана осы этно ауылға барсаңыздар, қазірдің өзінде мінекей бүгінгі алғашқы жарыс күнінде бұл жиындардың барлығы басталып кетті. Әр облыстан келген өнерпаздар, жалпы әр спортты насихаттап, жалпы келген көрермендерге керемет тамаша эмоция сыйлап жатқан жайы бар. Сондықтан да қымбатты көрермендер, егер сіз Астана қаласының тұрғыны болсаңыз, немесе Астана қаласына қонаққа келіп жатқан болсаңыз, онда міндетті түрде барыңыздар. Әзірге қазір ресми сайтынан жалпы билеттерді қарайтын болсақ, жалпы әлі де билеттер бар, алдағы ойындарға. Сондықтан да сізде мүмкіндік бар. Мінекей бүгінгі жанкүйерлердің де мінекей қарасы тым көп. Сондықтан да дәл осы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынының тарихи сәттің куәсі болуға тамаша мүмкіндіктеріңіз бар. Ал енді 3-ші айналым, өздерінің 3-ші мүмкіндіктерін сынап көретін кезекті спортшылардың өнеріне тәнті болайық. Алғашқы болып енді сингапурлық Шалихин Ахмадуллахтың өнері өте жақсы бастады. Үш жебені бағыттады, міне төртіншісі. Енді төрт жебенің біреуі де нысанаға тиетін шығар. Қазір енді осы бір сәтте қанша ұпай жинағанын 2-0-0 for Салихин Ахмадулла. Салихин Ахмадулла 2 ұпайды жинаған екен. Ұпай саны 2-0-0 мен аяқтады сингапурлық спортшы. Келесі болып шығатын Саид from Singapore. Тағы да бір сингапурлық өкіл Саид. Саидтың аяқ алса әрине өте жақсы, атыда жүйрік, өзіне сай, өзіде жылдам. Қазір енді оның бағытта ғана 2 ұпайды көрсетіп отыр. 3 ұпайға дөп деген екен. Ұпай саны 0-3-0. Жебесі 12-5 қазір. Әрі қарай Пакистан елінің өкілі Аурангзеп Мубашар. Өте жақсы. Мубашардың ұлттық нақыштағы киімі де
жатқан сүйсіндіреді. Иә, үш ұпай. Ұпай саны 0-0-3, уақыт 12-1 болып аяқтады. 12-1 уақыты. Пәкістандық спортшы Аурангзеп Мубашар. Ал енді малазиялық Абдуллах Умар Амир Шайдин. Абдуллах Умар Амир Шайдин. Бұл өте бір әзірге үздік нәтижені тіркеген малазиялық өкіл қазір енді үшінші мүмкіндігінде қалай. Ал міне көрермендердің қошеметі. Ал міне кемі бұл жерде бір 8 ұпай болуға жет қазір. Әзірге біз нысананы көре алмай отырмыз. Two free on the first target, two on the second target, two on the third target. Time was 15.6. 4 6 9 2 3 2 2 малайзиялық спортшы Абдуллах Умар Амир. Біздің есептеуіміз бойынша шамамен 9 болуға жет қазір. Ал қырғыз елінің өкілі Тимур Болатбеков назарларыңызда. Өзінің Next archer is Болатбеков Тимур from Кыргызстан. Келесі спортшы Болатбеков Тимур Кыргызстан. Жылдамдығы да мергендігі де өз алдына бөлек өнер. Қазір міне үш жебесін бағыттап көрді. Уақыт көрсеткіші 9:1. The points 4. Ал міне нысананың дәл ортасына дөптеген және 7 ұпайды еншілеген Тимур Болатбековтің міне қандай керемет шаршандығы мен өзінің мергендігімен көзге түсті. Ал қымбатты көрермен осы тікелей эфирді тамашалап отырып ар жағында дәстүрлі өнеріміздің дәріптеліп жатқанында естіп отырған шығарсыздар. Сонгор Бакос румыниялық мерген шыға салып әдегенін ақ міне нысананы көздеді. Жылдам әрі жебе санына шектеу жоқ. Мүмкіндігің болса соңына дейін ат. 15:4 уақыты. Бұл жерде ұпай көрсеткіш 4-8 ұпай. Тимур Болатбековтан жылдамдығы аздау, бірақ дегенмен де дөп деген жебелер саны бойынша қазір алда тұр. Қымбатты көрермен, ал келесі 2-1-де индонезиялық құралайды көзге атқан мергендердің куә болып отырмыз. Абдуллах Юрсон Юсрон назарларыңызда. Абдуллахтың ұпайы көрсеткіші бұған дейін жақсы болған 5 ұпай. Енді харизма Закидің шешімі осы үшінші мүмкіндікке, үшінші айналымға деген дайындығым. Арнайы атпасын осы этноуға бұрып венгер стилінің қызған шағына келіп отырғанын байқап отырсыздар. Ал харизма Заки жебенің тиген дыбысынан ақ қанша ол сәтті бағытталғанын көріп отырмыз. Ал оның дөп түйгені қанша?
Уақыт көрсеткіші 12:09 қазір. 2:03 on the target, the time was 12:09. Ұпай саны 2:03 пен аяқталды, уақыты 13:09. 5 ұпайды еншілеп, қазір Харизма Заки осылайша үшінші айналымды аяқтап отыр. Жарысқа арнайы дайындықтан өткен белгіленген жасқа толған жас өспірімдер, жастар, ересектер қатыса алады. Бұл жерде үздік шыққандары осы бір көшпенділер ойынына іріктелген спортшылар өнер көрсетуде. Сондай-ақ қымбатты көрермен, спортшылар жарысқа қауіпсіздік қамтамасыз ететін ұлттық нақыштағы немесе арнайы спорттық киіммен және құрал жабдықтармен шығуға міндетті. Міне осы ретте төртінші айналым басталады. Ол уақытта 5-ші топтың спортшылары дайындала берулерімізді сұраймыз. Мінекей қандай тамаша ұйымдастырып жатқан мереке. Қазір спортшыларымыз мына жақта бақ сынап жатса, ал дәл жанындағы Ятнаул спорттық кешенінде дәстүрлі әндеріміз шырқалып, мінекей түрлі ойын сауықтық бағдарламалар болып жатыр. Ал қазір бізде 4-ші топтың 3-ші айналымы өз мәресіне жетті. Қымбатты көрермендер, қазір соңғы айналымда сіздермен тамашалайтын боламыз. Одан кейін келесі топқа кезек береміз. Бұл топта әзірге қырғызстандық спортшы Тимур Болатбеков алда келе жатыр. Дегенмен қазір 4-ші айналымда да әлде болсын уақыт бар, қымбатты көрермендер, сондықтан әлі ештеңе шешіле қойған жоқ. Тіпті осының алдындағы көшпенділер ойынында көріп жүрдік қой, жалпы сайыстарда тіпті осылай екі айналым бойы мүлдем ұпай алмай келіп соңғы айналымда төрттікке тигізіп бірден сытылып лидерлік орынға алға шығып кетіп жатқан шаңбатушыларды да көрдік. Сондықтан да әзірге бұл спортшылардың барлығында мүмкіндік бар. Я бұл жерденде ережелермен қатар осы төрешілердің де ойын барысындағы осы жарыс алдындағы спортшылардың бұл сайысқа дайындық барысын тексеріп жарысқа қосады. Егер спортшыны жарыс алаңына шақырған уақытында келмесе, оған қосымша 3 минут уақыт беріледі екен. 3 минутта келіп үлгермесе, сол кезеңдегі мүмкіндікте жарысқа қатыстырмайды. Яғни осындай бір қатаң ережелері бар. Әрине тәртіпке бас еген құл болмайды, тәртіпсіз ел болмайды деп Бауыржан Момышұлы атамыз айтқандай, әр спорттың өзіндік бір ережелері мен тәртібі бар. Сондықтан осы бір ережелерді ескеріп, енді сонау өз мемлекетінің намысын қорғағасын жерде жарысқа ерте келіп, Шарихин Ахмадолла мерейін үстем етуге барлық спортшылар сақадай сай. Ал енді Салихин Ахмадуллахтың кезекті мүмкіндігі жылдамдықта дөткен нысана, бірақ қаншауы дәл тигенін әзірге дөп басып айта алмай отырмыз. Ал мына бір тұстан енді 3 ұпай еншілегін көрдік. Осылайша Салихин Ахмадуллах жылдамдықта жүйеге дәл тию жағын ақсап тұр. Бірақ осы көшпенділер ойынына келіп өз елінің намысын қорғап атақ даңқын шығаруды мақсат тұтқан спортшыға тұсау жоқ. Кез келген уақытта оза шауып болады. Ал енді тағы бір сингапурлық Саят. Жолдап үлгерді.
өз жанкерлеріне де ыстық ықыласын көрсетті. Ал енді Аурангзеп Мубашар. Пакистандық. Құралайды көзге атқан мерген жылдамдықты көбейтті. Жылдам жебені алып қазір дәл нысананың жанынан өтіп бара жатқан кезде өкінішке қарай жебені шығару. Спортшыға қиын болды. Үш ұпайды еншілепті. Осының алдында Абзал Толыбеков қалай өнер көрсету керек, осының барлығын бір шеберлік сағатын көрсеткен еді. Барлық жебені қолына ұстап, ешқандай да сауытына үңілудің қажеті жоқ екенін көрсетті. Осындай шапшаңдықпен жоғары ұпай жинауға болатынын бір дәлелдегендей. Енді алдағы сындардан кейін біз осы Абзал Толыбековтың қаншалықты жоғары нәтиже көрсеткенін көретін боламыз. Ал оған дейін міне малайзиялық Абдуллах Умар Амир Шайди уақыт көрсеткіші 13-тен тіптен 15-ке 16-ға жақындай түсті. 15-те 9 бағыттаған жебелері 3-3-6 10 ұпайды еншілепті міне. Әзірге үздік нәтиже Абдуллах Умар Амир Шайдинға тиесілі. Малайзиялық құралайды көзге атқан мерген. Ал міне енді Тимур Болатбеков айыр қалпақта ағайындардың мүмкіндіктерін сәтті пайдаланады деген ойдамыз. Жылдамдығы басым, өзінің өнеріне көңілі толмайтын секілді. Бірақ сонда да жылдамдықты асырып өтті. Бірде бір жебесі қазір нысанаға дөп тимеді. Енді румыниялық Ксангор Бакос. Спортшының өнеріне қол соғып қазір міне браво деген қолдауды да білдіріп жатыр. Жалпы қазақ қонақжаймыз. Кез келген сәтте осындай бір алыс жақын мемлекеттен келген спортшыларға қолдауымызды білдіріп ерекше бір қошеметімізді көрсетеміз. Ал міне енді 6 ұпайды жинаған Ксангор Бакостың жебелері дәл дегенмен жылдамдығы 16. Енді келесі 2-1 индонезиялық спортшылар Абдуллах Юрсон. Абдуллах Юсуронның енді осының алдында жылдамдықты өтеді, бірақ нысанадан мүлт кеткен болатын. Бұл жылы сәл баяулатыпты, бірақ барлық жебені бағыттап көруге міне тіптен қосымша сауытынан кезекті жебелерін алып шықты. 17, 18, 19 тіптен 20, 21-ден асып кетті. 5 деген ұпай жинапты. 2-0 3 ұпаймен 14-2 екен. Бізге бір қарағанда тіптен 16-дан асып кеткен деп көрінді. Міне бұл байрақты бәсекені тамашалауға өзге де туристердің көңіл күйін көріп отырсыздар. Ал бұл айналымды түйіндейтін Харизма Заки индонезиялық бірде 5 жылдамдық. Ал бағыттағаны 5 ұпай болуға жет қазір.
Себебі осының алдында бағыттаған жебелер өз орнында қалуына байланысты кейде шатасасын. Осы сәтте Харизма Закидың жебесін ғана көріп отырмыз. Төртінші топтың міне төртінші айналымы аяқталды. Қазір хабарлағандай, міне біздің жалауымызды желбіретіп әдемі тақиясын кейкен көзіғарақты көрермендеріміз осы фингер стилін арнайы этноауылға тамашалауға арнайы келгенін көріп отырмыз. Қымбатты көрермен, сіздер де барып осындай спортты тамашалап қана қоймай жерлестерімізге жанкүйер болуға шақырамыз. Қазір енді 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары өз бастауын алды. Бұл әрине тарихи кезең. Елімізде тұңғыш рет осындай бір үлкен ауқымда байрақты бәсекелер өтіп жатыр. Бұл жерде енді қаншама өңірден өнерпаздар. Енді оны ашылу салтанатында сіздер сол бір өнерпаздардың әрі қарай өнерін де тамашалайсыздар. Елімізге белгілі режиссерлардың басы біріктіріліп, осы бір көшпенділердің ашылу салтанатында еңбегі сіңді. Міндетті түрде ашылу салтанатында үлкен бір тосын сый күтіп тұрған анық. Сіздер міндетті түрде Қазспорт және Қазақстан телеарнасынан сағат 19:00-де тамашалауға мүмкіндіктеріңіз бар. Сондай-ақ кеш соңында қазақтың алтын баласы, алтын дауыс иегері, дауысына бұлбұл ұя салған Димаш Құдайбергеновтің әнімен құлақ құшын қандырасыздар. Осындай талантты жастарымыздың, талантты режиссерлардың жалпы айтқанда әдемі кештің бір куәсі болуға теледидар алдына жақындап барлық шаруаларыңызды ысырып осы бір басты доданың ең қызықты сәттерін жіберіп алмаңыздар. Ал оған дейін міне венгер стилінен жарыс жолын тамашалап, бұл жерде де көрерменге қызық әрі әр спорттың өзіндік бір маңыздылығы мен бір тарихы бар. Осы бізге берілген ақпараттарда көрсетілгендей, әрбір ереженің өзінде бір әрбір елдің өзіндік бір мәдениетімен ұштастырып көрсетілген. Сондықтан қазір осы этноауылға келіп осы спортты тамашалап отырған көрермендердің де білгісі келген осы шығар. Әрине, бұл көшпенділер ойындарының тағы бір ерекшелігі жалпы мына Қырғызстан, Қазақстан жаңа бұл елдерге қарағанда, жаңа лидерлік елдерге қарағанда жаңа алыс жақыннан, яғни әсіресе Америкадан, Канададан келіп жатқан спортшылар бар. Ол спортшылар да қалай өнер көрсетеді екен деген бір жанкүйерлердің өзінің бір қызығушылығын арттыруда. Сондай қымбатты көрермендер, қазір осы 5-ші топта Канада, Франция және Америка Құрама Штаттарының жамбатушылары бар. Әрине, олардың да бізге қалай өнер көрсететіні жалпы жанкүйерлерге қызық. Сондықтан да экран алдына жақсылап жайғасыңыздар. Қазір бірер минуттан кейін дәл осы міне көшпендер 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойының дәл осы жамбату, оның ішінде венгер стиліндегі жамбатуда тамашалап 5-ші тобын тамашалайтын боламыз. Қымбатты көрермендер, сондай ақ 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары жалпы Астана Арена стадионы, Қазатанатта ипподромы, Жақсылық Үшкемпіров атындағы жекпе-жек сонда және Алау мұз айдындарында өтеді. Сондықтан да сол спорт кешендеріне барып тамашаласаңыздар болады. Ал мынау жаңағы 4-ші топтағы нәтижелер, көріп отырсыздар, қырғызстандық Тимур Болатбеков 33 ұпай жинаған екен. Ал
ең көп басым болған бұл жерде Абдуллах Умар Амир Шайдин, малайзиялық спортшы барынан көп уақыт жинаған. Қымбатты көрермендер, қазір арнамызда шағын ғана үзіліс, ал одан кейін біз сіздермен 5-топтың бәсекесін тамашалайтын боламыз.